Әлемде 193 мемлекет бар. 3500-дей ұлт пен ұлыс бір планетаны мекен етеді. Қазіргі үйреншікті болған өмір бір сәтте бола қалған жоқ. Адамзаттың дамуына әр халық өзінше үлес қосты. Әркімнің туған жері алтын бесік. Олар мәңгілік ескерткіш ретінде өз қолтаңбаларын туған жердің топырағына жазып қалдырды. Майя, ацтек, инктер қалдырған бағасыз байлықтар. Ежелгі өркениет туындылары. Біздің саяхатшылар өз сапарын жер шарының өкпесі саналатын, әлемдегі ең ұзын тау сілемдері ант шыңдары орналасқан континент Латын Америкасында жалғастырады. Сапар Ысқағұлы, Халықаралық туризм академиясының академигі, оңтүстік және солтүстік полюсте көк туымызды тұңғыш желбіреткен, 70 жасында әскери ұшақпен стратосфераны бағындырған, әлемнің 125 мемлекетінде болған саяхатшы, Қазақстанның құрметті құрылысшысы әрі өнер жанашыры. Экспо 2017 көрмесін 45 елде насихаттап, ел абыройының асқақ болуы жолында зор үлес қосып жүрген азамат. Данияр Орал, әлеуметтік ғылымдар магистрі, жаһанның жүздеген қалалары мен елдерін аралаған. Көркіне көз тоймас таңғажайыптарын көрді. Саяхатшы, көптеген тележобалар авторы, журналист. Сапар Ысқағұлы мен Данияр Оралдың Латын Америкасына саяхаты Бразилиядан басталып, Мехико елімен аяқталады. Бірақ Орталық Америкаға жеткенше, жиһангездеріміз 10 мемлекет аралайды. Мачу-Пикчу – әлемнің жеті кереметінің бірі, жұмбағы мол сырлы қала, Құзды таудың басына орналасқан тарихи кешен. Ғаламшардың ғажайыбы Мачу-Пикчу қалай салынды? Әлемнің жеті кереметінің ең үздігі деп айтады. Шынымен де солай. Құзар таудың басындағы құнды мұра қалай табылды? Қазір мына көріп тұрған дүние жүзіндегі ең ғажаптың біреуі. 2007 жылы ЮНЕСКО-ның шешуі бойынша бұл жаңа ғасырдың ең бірінші ғажайып деп аталды. Бірінші Мачу-Пикчуды ашқан 1911 жылы Хайрам Бингем деген Американың Йельский университетінің профессоры. Қаланың мән маңызы қалай болды? Инктер неліктен мұндай құс ұшар биіктікке қала салды? Шамасы бұлар жаулардан қорғанудың бірден бір амалы болса керек. Күн календары, айдар құмай қыстың мүсіні, жұмбағы мол тас құлыптар. Мынау тұрған ең атақты күн календары деп аталады. Инктердің ойлап тапқан тағы бір керемет дүниесі мынандай құлып. Құрметті көрермендер, біздің саяхатшылар Мачу-Пикчудан көрген таңғажайыптарын өздеріңізге тарту етеді. Турды хабармен бірге болыңыздар. Мачу-Пикчу тарихи кешені Перу мемлекетінің оңтүстік шығыс бөлігіндегі Урумбамба өзенінің маңындағы таулы қыратқа орналасқан Куско қаласынан батыс солтүстікке қарай 130 шақырым қашықтықта жатыр. Теңіз деңгейінен 2500 метр биіктікке орын тепкен. Музыка.
Саяхатшылар Сапар Ысқақұлы мен Данияр Орал Куско қаласына қош айтып, ат басын Мачу-Пикчуға бұрды. Кускодан шағын автобусқа мінген саяхатшылар Агвас Калентеске аялдай. Агвас Калентес – темір жол бекеті әлемнің сан тарабынан келген туристердің барар бағыты Мачу-Пикчу. Саяхатшылар осаралдан пойызға билет алып, Мачу-Пикчуға жақын бекет. Оллантайтан Бога бару керек. Әрбір адам үшін барып келу билет құны $40. Күніне бұл екі аралыққа пойыз 10 рет қатынай. Шын мәнде Мачу-Пикчуға саяхатшыларды тасымалдау құқығын ағылшындық компания өз елігіне алғанына 50 жылдан асқан. Ұзақ мерзімді келісімшарт арқылы жұмыс жасап жатқан көрінеді. Мачу-Пикчуға бару үшін біз Кускодан пойызға отырасыз. Ол өзі тек қана Куски мен Мачу-Пикчуға арасында ғана жүретін темір жол. Бір 3-4 вагоны бар өзінің. Жолды қысқарту үшін олар әртүрлі сервистер жасай бар жатқан өзінде. Журналдар әкеледі, екі рет тамақ әкеледі. Әртүрлі мынау Куско туралы, Мачу-Пикчу туралы әңгімелер айтылады. Сонымен егер өзіңізді барғанша сол қызықтырып отырады, жан жақтағы табиғат туралы айтып. Туристік пойыз Урумбамба өзенін бойлап зымырап келеді. Әр 15 минут сайын Мачу-Пикчуға пойыз жүріп тұрады. Агвас Калентес пен Мачу-Пикчу арасына пойыздың түріне байланысты шамамен 3-4 сағат уақыт жұмсайсыз. Бұл уақыт тым ұзақ болып көрінуі мүмкін, бірақ жол бойы еш жалықтырмайтын тамаша табиғат көріністері бар. Аққар жамылған Анд таулары, тулаған Урумбамба өзені, құзды қия тау беткейлері бәрі-бәрі тамаша көңіл күй сыйлайды. Біздің бір терезеден қарап отқандағы байқағанымыз тіп-тік жарға іліп қойған сияқты бір 3-4 контейнер дейміз бе, сондай бір қонақ үй бар екен. Әсіресе мына шетелден келген туристерді таң қалдыру үшін жасайды екен. Өйткені ол анадай жоғары биікте іліп қойғаннан кейін бір жағынан кішкене қорқынышты да, екінші жағынан қызықты. Үшінші, оған шығу үшін сіз таумен өрмелеп 300-400 метр жоғарыққа өзіңіз баруыңыз керек. Сондықтан ол бір жағынан қорықты, бір жағынан экзотика, екінші жағынан жаңағыдай адам өзін өзін сынайды деген сияқты. Саяхатшылар Оллантайтан Бога жетті. Бұл Мачу-Пикчу тарихи кешеніне жақын орналасқан пойыз бекеті. Осы арадан шағын автобусқа мініп, 2400 метр биіктіктегі Мачу-Пикчуге көтеріледі. Егер қаласаңыз, осы арадан жаяу жол жүріп, Мачу-Пикчуға жетуіңізге болады. Мачу-Пикчу Кускодан шығыс жағына қарап тұр, соған тас жол жасаған. Енді оның Кускодан тікесіне жүрген уақытында көп болса бір 30-40 шақырымнан аспайды. Бірақ ол тау тастың арасымен биік-биік шыңның үстіне шығу керек 3700 метрге шейін. Одан Мачу-Пикчудың тұрған жері 2500 метр, соған шейін төмендейді. Соңғы уақытында олардың қатынасы жаңағы жол арқылы болып тұрған. Екі маршрут бар. Біреуі үш түнеп, төрт күнде барады. Екінші, жылдан бірақ жүргісі келгендер, бір түнеп, екі күнде барады. Енді ол жағы барған адамдарды мен сұрадым. Әрине өте қызықты, неше түрлі барғанша олар жер көріп барады, табиғатты тамашалап барады. Онда әртүрлі өсімдіктер бар, жәндіктер бар. Міне, бұл әйгілі Мачу-Пикчу ежелгі қаласы. Әлемнің жаңа жеті кереметінің бірі. Бұл қала туралы зерттеулер көп, бірақ ешкімде ғасырлар бойына ішіне бүккен жұмбағын шешкен емес. Барлық зерттеуші белгілі бір жорамалдармен шектелуде. Қаланы аралап көру үшін мына есіктен ғана кіре аласыз. Мен оң жағымда тұрған мына есік, бұл ең бірінші Мачу-Пикчуға кіретін есік дарбаза деп айтуға болады. Бұл үлкен блоктардан салынған. Үстіндегі блок көріңіз, оның өзі құрғанда бір тонның сыртында ауырлығы. Міне, мұнда
тоны батыр, екі-үш ворота бар. Бірақ міне ең бірінші дарбазасы осы. Жалпыға ортақ мәліметтер бойынша қаланы инк билеушісі Пачакутек Юпанки 1440 жылдары салдырған. 1532 жылы испандар Перуді жаулап алғанда қалада адамдар өмір сүрген, бірақ белгісіз себептермен инктер қаланы бір жола тастап ғайып болған. Мачу-Пикчу 1453 жылы салынып біткен деп есептеледі. 100 жыл ғана тұрды мұндағы адамдар. Одан кейін қаланы тастап кеткен. Қалай тастап кеткен? Белгісіз, әр түрлі дағдарламалы бар. Кейбіреулер айтады, Испанияның конкистадоры келгеннен кейін жұрт кетуі мүмкін. Олар білет қаланы келіп оларын талайтын. Сондықтан олар қаланы тастап кеткен. Бұл сақталып қалсын деп өздерінің ұрпақтарына. Екінші мүмкін эпидемия болуы мүмкін. Не болмаса, бір ауру пайда болуы мүмкін. А кейбіреулер айтады, бұған найзағай түсу мүмкін дейді анау ең жоғарғы тауға. Бұлар енді Құдайға сондай күшті сенген, әсіресе күнге сенген. Олар ойлауы мүмкін, Құдай мұнда тұрғанымызға қарсы болды деп. Сондықтан да кетіп қалулары мүмкін. Археологиялық қазбалар мен дерек көздерге негізделгенде аталған қала жай қала емес. Инк ақсүйектерінің тынығатын тәрбиеленетін ерекше орны болған. Қаланы зерттеу барысында ғалымдар құрылыстардың көп бөлігі сарай, ғибадатхана, қоныстанушылар үйі, қоймалардан құралатыны анықталған. Зерттеулер бойынша аталған қаланың халқы ешқашан 750-ден асып көрмепті. Мұнда храмдар көп. Бұл өзіміне көрдіңіз бе, ортасында алаң тұр, екі жағы бұлай бөлінген. Мынау оң жағындағы бұлар адамдардың тұратын үйлері, сол жағындағы әртүрлі храмдар, сарайлар, Құдайға күнге табылатын жерлер. Оларда таудың етегін террасы сияқты қып бөлген, оларға осындағы тұрған адамдар егін еккен, бау-бақша орнатқан. Мұнда 200-дің сыртында адам тұрған деп есептейді, үйлердің саны бойынша. 200-дің сыртында мұнда құрылыс бар. Олардың барлығы да тастан салынған, төбесі болған. Енді әртүрлі болжамалар бар. Біреулер айтады, салонмен үстін жапқан, кейбіреулер айтады, алтынмен де жапқан шығар деп. Мачу-Пикчу қаласын Құзар таудың басына неге салды деген сұрақ әркімді мазалайтыны сөзсіз. Зерттеушілердің айтуынша, инк патшасының бұл жерден қала салуының географиялық жер бедеріндік себептер болған. Олар күн құдайы Индиге сыйынған. Рауаяттар бойынша көлбей жатқан мұнатау инктер табынатын аспанның бет есептілген. Ал таудың ең бейік шоқысы оның мұрнын десен. Инктер неліктен мұндай құсышар бейіктікке қала салды? Шамасы бұлар жаулардан қорғанудың бірден бір амалы болса керек. Бұл қаланың кейін ұрпақтан ұрпаққа жетуін армандаған болса керек. Көрдіңіздер ме? Инктердің сол арманы орындалды. Олар өздерінің елдерін, мемлекеттілігін, мызғымастығын, тәуелсіздігін сақтап қала алмаса да, олар өздерінің арттарынан осындай өшпес із қалдырды. Міне, әлемнің әр түкпірінен миллиондаған туристер осы жерді бір көру үшін арнайы келеді. Қала 20-шы ғасырдың басына дейін белгісіз болып келген. Бұл күнде Мачу-Пикчу аталатын қаланың шын атауы қалай екені тіпте белгісіз. Қазіргі атауы маңайдағы таудың атымен ұқсас. Бұл жердің Мачу-Пикчу атануының өзі ерекше. Неге десеңіз, бұл қаланың шынайы атауын ешкім білмейді. Мачу-Пикчу деген бұл қарт төбе деген мағына береді. Яғни осы таудың атымен қала аталып кеткен. Өкінішке орай ешқандай деректер жоқ. Бұл қаланың қалай аталғаны жөнінде, қай жылдары салынғаны жөнінде, тек қана ғалымдардың түрлі болжамымен кездеседі. 20-шы ғасыр басында инктердің жоғалған қаласы туралы алып қашпа әңгіме әлем археологтары арасында зор дүмпу қозғайды. Сол себепті америкалық Хайрам Бингем инктердің жоғалған қаласы Виткосты іздеп жолға шығады. Бингем өзінің жергілікті досымен осы таулардың арасында өмір сүріп жатқан екі үндістің отбасына кезігеді. Осы отбасының біріндегі кішкене бала Мачу-Пикчуға барар жолды меңзейді. Сол арқылы Бингем Хайрам
жоғалған Ин қаласын табады. Ол бұл қалаға 1915 жылға дейін бірнеше рет келіп, өзінің әйгілі жоғалған Ин қаласы кітабын жазады. Бірінші Мачу-Пикчуды ашқан 1911 жылы Хайрам Бингем деген Американың Йельский университетінің профессоры, ол алдында естіген осы тауларда осындай бір ескі қорған храм бар деп. Соны іздейді, көп уақыт таба алмайды, бірақ осы арадағы тұратын адамдардың айту бойынша соның ізіне түсіп келеді. ...2002 жылы иніктердің ежелгі қаласына келген басқа да зерттеушілердің ізі байқалды. Яғни Хайрам Бингем жоғалған қаланың тұңғыш жоқшысы болу үшін аталған деректерді әдейі жасырған дегенде пікірлер бар. Ұзақ уақыт Мачу-Пикчуды зерттеген Симоне Уайсбарт деген ғалым бұл жерге ең алғаш келгендер Палма, Габино, Санчес... және Агустин Лизарраға қатарлылар екенін айтады. Симоне Уайсбарт аты аталғандардың 1901 жылы 14 шілдеде қаладағы тастарға өз аттарын жазып кеткенін анықтайды. Қасқырдың аузы жесе деген, жемесе деген демекші. Осы бір тарихи орында ашқан американдық ғалым Хайрам Бингемді кейін көптеген ғалымдар инктердің алтын ұрлап алды деп кінәлайды. Енді оны кім біледі? Ұрлады ма, ұрламады ма? Оған ешқандай дәлел жоқ. Хайрам Бингем қазір көзі тірі болғанда осындай айыптауларға мүмкін нақты жауап берер ме еді. Бірақ инктердің жоғалған алтын жөнінде аңыз әлі күнге дейін көптеген ортада өте жиі талқыланады. Неге десеңіздер, испандықтардың тағы да жазуы бойынша инктер үшін алтын ешқандай құнды материал болмаған. Ол тек ритуалды, діни рәсімге ғана пайдаланылған, мінәжат орындарын безендірген, тек қана сондай мақсатта пайдаланылған дейді. Кім біледі? Ол рас па, өтірік пе? Археологтар Мачу-Пикчуды үш бөлікке бөледі. Қасиетті өңір, оңтүстік қарапайым өңір және дін қызметкері мен ақсүйектердің қоныстану өңірі. Қасиетті өңірдегі қасиетті күн құдайы Интидің, күн байлайтын тасы, күн ғибадатханасы және үш терезелі үй маңызды археологиялық мұралар есептеледі. Қоныстану өңірінің бір бөлігі ақсүйектерге арналған. Олар сатылы жолдың үстіне салынған болып, даналар қызыл түсті дуалда тұрса, ханзадалар тұрағы сатылы үй болған. Негізгі қорғандағы бір өңір арнайы түрде қылмыскерлерді жазалауға арналған түрме есептеледі. Тастан жасалған қабірлерде діни мұрасымдар мен құрбандықтар, тасаттықтар жиі өткізіліп тұрған. Олардың ортасындағы кеңістік кемерлі болған және тамдарға түрлі ою өрнектер қойылған. Қазір бұл ЮНЕСКО-ның қорғауында 1983 жылдан бастап дүниежүзіндегі адамдардың мәдениеттік орталық ескерткіші есептеледі. Сондықтан қазір мұнда туризм өте күшті дамыған, барлық дүниежүзінен адамдар келіп жатыр. Бізде міне бүгін Қазақстаннан 3 адам келіп отырмыз. Ал 2007 жылы бұл жаңа ғасырдың ғажайыбының бірі деп есептеледі. Мачу-Пикчудегі құрылыстар инк мәдениетінің дәстүріне тән. Онда дуалдар тәртіпті пішінде қашалған тастардан ғажайып үйлесімділікпен жымдастырылған. Қабырғалардағы тастар арасында ешқандай пышақ батпайды. Олардың қалай солай дәл үйлестіріліп, бір-біріне сәйкес жиналғаны әлі де құпия. Осындай тарихи қалаларға келген кезде бірден есіме біздің қазақтың жеріндегі отырар, Сарайшық, Сығанақ сияқты біздің қалалар бірден еске түседі. Шіркін, сол қалалар бүгінгі күнге дейін сақталғанда ғой деп ойлайсың. Ол да бір әлемнің кереметі болар ма еді? Бүкіл қала орны 140 шақты құрылыстан құрылады. Олар ғибадат орны, қорғаныс орны, бау-бақша, қоныстану орындарынан тұрады. Бұл жерде 100-ден артық баспалдақ бар. Әрқайсысы үлкен бір гранит тастардан қашалған. Сондай-ақ мұнда су бассейні, өлшемді ойылған тастардан жасалған кәріз құбыр жүйесі бар. Әлі күнге адамзат инк мәдениетінің салмағы 20 тоннадан асатын тастарды неге сүйеніп, Мачу-Пикчу тауының басына сүйреп шығарғанын біле алмай келеді.
осыншама ғажайыпты тарихқа қалдырған инктер жазу сызуды білмеген дегенге сенесіз бе? Атыңнан айналайын қарқаралы, сенен бұл, менен қайғы тарқамады деп, Мәди Бәпиұлы жырлағандай, бұл жердің тауларының басынан үнемі бұл кетпейді екен. Әрине, қарқаралының табиғатындай, бұл жердің де табиғаты керемет әсем. Әрине, жергілікті иініктің ақындары талай-талай жыр шумақтарын арнаған шығар бұл жерлерге. Бірақ испандықтардың жазып кеткен деректеріне сүйенсек, иініктерде жазу деген, сызу деген болмаған. Бірақ оған сену өте қиын. Мен өзім жеке басым сенбеймін. Колумб заманынан бұрынғы оңтүстік Америка мәдениеті жасаған сансыз жол тораптары арасында иініктер жасаған жол торабы өзгеше көз тартады. Бір қызығы, барлық жол тараулары инк империясының орталығы Куско қаласында түйілсе, сол жол тораптарының бірі осы Мачу-Пикчуге ұласып жатыр. Инктер теңізді жағалаған жолдарды Камино де Лос Ланос, яғни жаттық жол деп атаса, тау жолдарын Капак Нам, яғни тау жолы деп атаған екен. Қазір жылына миллиондаған саяхатшы инк жолдар арқылы, әсіресе Капак Нам арқылы аттанып, Кускодан екі күн жүріп, Анд тауынан асала. Құрметті көрермендер, тағы бір айта кететін нәрсе, бұл жерде көріп тұрған шығарсыздар. Аңа олайтындар біледі ғой, бұғылардың өздерінің жүретін жаңағы іздері болады. Баяғыда бала кезімізде қорқытатын бұл жерлер жыланның ізі, жылан жүретін, жыландар салып кеткен деп. Кезінде иініктер асфальт болмаған ғой, көрдіңіздер ме? Осы қалаға қатынайтын бірден бір жол. Бұл араға ғажайып ақыл ой туындысы қасиетті Интин Татана жер ана көзі орналасқан. Оның алдында екі храм күн түрезе мен күн храмы орын тепкен. Бір қарағанда қарапайым көрінгенімен оның ғылыми негіздемелері тым терең. Зерттеушілер бұл храмдардың төбесі ашық болған дегенді алға тартады. Оның себебі инк абыздары аспан денелерін үнемі бақылап, күнтізбелік есептерді дәл болжап отырған. Бұлар ежелгі инк өркениетінің тұрмыс салтынан, дүниетанымынан хабар береді. Мынау тұрған ең атақты күн календарь деп аталады. Мынау күн таңертеңнен кешкесін келген уақытта бұлар біліп тұрған. Қай уақытта егін салуға болады, қай уақытта жауын басады. Екінші бұл компас сияқты. Көрсетті. Солтүстік, оңтүстік, батыс, шығыс. Мұнда осыраның жергілікті шамандары келіп аспаннан энергия алады. Бізде сол бүгін энергия алып тұрған шығармыз. Көрдіңіз бе, мана таңертең келгенде ешқандай жауын болмады еді, бізде біз келдік жауын жауып тұр. Бұнда бір жақтырымға жауап тұрмыз. 1981 жылы Мачу-Пикчудың төңірегіндегі 32.592 гектар жер Перудың тарихи қорық ауданы етіп бекітілді. Бұл өңір ескі қаланы, айналасындағы жерлерді хайуанаттар мен өсімдік жамылғысын, әсіресе сол өңірде шығатын орхидея гүлін қорғауға алады. Иніктердің сондай сезімталдығы, қоршаған ортаға деген, табиғатқа деген олардың құрметі ерекше. Саяхатшылар үшін көруге, таңдануға тұрарлық архитектуралық мүсіннің бірі мына тау сұлбасы. Қарасаңыз көз тоймайды, гранит тастан қалай ойып жасағанына таңдай қақпау мүмкін емес. Экраннан көріп тұрған мынау тас, әр жағындағы таудың тура көшірмесі. Міне мынау тас, көріп тұрсыздар ғой. Вай, міне бүйтіп келеді, бүйтіп кетеді. Дәл ана таудың көшірмесі. Бұл тауды бүйтіп келеді, бүйтіп ерелеңдеп түседі. Міне қандай ғажап. Мына алып тас Айдар Құмай құстың бейнесін әйгілейді. Ол оңтүстік Америка құрлығын ежелден мекен етіп келе жатқан алып та жыртқыш құстардың бір түрі. Қанаттарының ұзындығы 3-4 метрге дейін жетеді. Қазіргі айдарлы құмайлардың салмағы 15 килограммнан асады. Ал ежелгі айдарлы құмайлардың салмағы 70-80 килограммды құраған екен. Оның инктер үшін орны ерекше, өйткені ол инк мифологиясында құдайдың бейнесі ретінде суреттеледі. Инктердің жауынгерлігі мен қаһармандығының да символы есептеледі. Мынау назарларыңыздағы кондор деген құстың тастан қашалған сұлбасы. Мынау қанаттары, мынау міне тұмсығы.
неліктен иніктер дәл осы кондор құсты әспеттеген? Өйткені бұл құс өте қасиетті құс деп есептелген олардың таным түсінігінде. Кондор құс өзіне бірақ өмірлік серік таңдайды екен. 90 жасқа дейін өмір сүреді екен. Және де бұл қасиетті құс 7000 метр биіктікке көтеріліп ұша алатын қасиеті бар. Ин құрылыс өнерінің озық үлгісі Мачу-Пикчу. Қабырғалардағы алып тастардың өзі көп ойға жетелей, тіпті сол заманда үлкен есіктерге құлыпты тастан жасаған. Көрдіңіздер ме, иніктердің ойлап тапқан тағы бір керемет дүниесі. Мынандай құлып, мына жерге былай қолды сұғады, әрі қарай тереңірек кетеді болды. Көрдіңіз бе? Екі шұңғыл. Мына есіктің уақытында құлпы болған екен. Көрдіңіз бе? Ал керек болса. Иніктер жазу сызу білмеген дейді. 1913 жылы АҚШ мемлекеттік география журналы 4 ай бойы Мачу-Пикчу туралы жазып, бұл тастанды қала әлем саяхатшыларының жаппай құштарлығын оятты. Шынымен де, мынау бұл бүркенген таулар мен құзды қия жасыл алқап кімді болмасын қызықтырмай қоймайды. Ең бастысы таңға жайып қала Мачу-Пикчу. Қазір бір ерекше құбылысты байқап тұрмын. Әдетте бұлттар негізі жоғарыдан төмен түсу керек қой. Ал мына жерден қарап тұрсаңыз, бұлттар керісінше төменнен жоғары қарай көтеріліп бара жатыр. 2003 жылы шамамен 400 мың адам Мачу-Пикчуды серуендеген. Қазіргі таңда бұл араға күніне мыңдаған саяхатшы келеді. Жылдық жалпы есеп бойынша Мачу-Пикчуға неше миллион адам бір көрмекке келеді екен. Мачу-Пикчуға келгенде туристердің міндетті түрде орындайтын бір рәсімі бар. Қазір біз енді төмен түсеміз. Дәл осы жерден туристер Мачу-Пикчумен қоштасады. Немесе біз қоштаспаймыз, біз айтамыз Мачу-Пикчу. Келесі дидарласқанша. Саяхатшы Сапар Ысқағұлы мен Данияр Орал иніктер өркениетінің озық үлгісі Мачу-Пикчуға қош айтып, сай тағанындағы автобусқа беттеді. Бұл жерде ғалымдар әлемнің жеті кереметінің ең үздігі деп айтады. Шынымен де солай. Урамбамба өзенін жағалай саяхатшылар мінген пойыз жүйтіп келеді. Артта адамзат жасампаздығының қайталанбас туындысы Мачу-Пикчу қалып барады. Ал алда басар жол, көрер таңғажайыптар көп ақ. Ендігі сапарымыз Венесуэла мемлекеті болмақ.